Мемлекет басшысының жаңа Қазақстан, жаңа Румен, жаңғыру жол атты жолдауы өңір тұрғындары тарапынан қызу талқылануда. Бұл жолғы жолдауда еліміздің саяси жүйесін кешенді жаңғырту бағдарламасы ұсынылған болатын. Жаңашылдыққа бастайтын саяси құжатты талқылауды мақсат еткен жиындар Қаратөбе және Шыңғырлау аудандарында өткізілді. Түрлі сала мамандары маңызды құжатпен толық танысып, онда жүктелген міндеттерді жан-жақты саралады. Аудан деңгейінде атқарылуы тиіс шаралар да сөз болды. Жолдаудың тарихи маңыздылығына ерекше тоқтала отырып, негізгі міндеттерді жүзеге асыру үшін өз ұсыныстарын жеткізді. Қаратөбелік жастар дөңгелек үстел басына жиылып, жолдауды талқылады. Түрлі салада жемісті еңбек етіп жүрген белсенділер басым бағыттарды айқындап, нақты міндеттерге тоқтала кетті. Жиынға қатысушылар болашағымыздың жарқын болуын, еліміздің игілігін көздейтін іргелестерге жол ашатын жолдауды жүзеге асыруға белсене қатысу әр азаматтың міндеті деген тұжырымға келді. Осы айтылған жолдаудардан ой түйіндеу, өзіміздің жаңа Қазақстан деп айтып жатыр. Сол жаңа Қазақстанға жаңа жастарымызды басын арнаға бағытқа бұру үшін осындай жиын өткіздік. Яғни бұл жиын жай ғана жиын болып қалған жоқ. Алдағы уақытқа жоспарлар, пікірлерімізді айтып, жоспарларымызды анықтап сызып алдық. Алдағы уақытта сонымен жұмыстанатын боламыз. Жолдауға үн қосудан шыңғырлаулықтар да қалыс қалмады. Саяси маңызы зор құжатты талқылау халық арасында кеңінен насихаттау мақсатында бірнеше кездесу ұйымдастырылды. Шыңғырлау колледжінде ардагер ұстаздар бас қосты. Ал аудандық тарихи өлкетану музейінде және жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың коворкинг орталығында аудан жастары, кәсіпкерлер мен депутаттар дөңгелек үстел басына жиылды. Жиын қатысушылары жаңа Қазақстанды құру бағытындағы жұмыстарға жан-жақты қолдау білдіруге дайын екендіктерін жеткізді. Аяужан Киреева, Уралбек Куанышқалиев, Евгения Потапова, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.